негізі. Мынау бір кәдімгідей өте өте енелерге, келіндерге деген пайдалы эфир болды бар ғой. Мынау бөлімді осыған дейінгі бөлімдерді енелеріңізге жіберіңіздер, енелер келіндеріңізге жіберіңіздер. Өте пайдалы болған сияқты Шахмырза. Спич. Рахмет, рахмет. Енді қорқынышты деп қабылдаған дүниелер негізінде ол дүниелерді қорқсаңда жасау керек, көз қорқақ қол батыр. Нәтижелі бір әңгіме болды деп ойлаймын. Енді бір тәтті дүниемен жалғассын деп ортаға жаңағы тәттілерді алып келейік. Қошеметпен. Гүлбануға табыстайық. Гүлбануға микрофон ұстап тұрасың ғой, деймін, ә? Рахмет. Шапағатты көмек шығып алып алдық асына. Мен шалқардың арасы плюс минус десек. Мен екен бірдей ұстау күшім жетпейді. Дұрыс, дұрыс. Негізі мен өзім осылай жеті шелпек алып келген себебім өзім осы жерге қырылып келгенін білемін ғой. Содан бері бір белден төмен, жиіркенішті, бір ұрсу бітпейтін, бір соңы бітпейтін әңгімелер, салмағы жоқ әңгімелер көбейіп кетті ғой. Сол себеп бәріне тоқтау қойып, тату болайық, еліміз тыныш, жұртымыз аман деген сияқты бір-бірімізді қолдап бір болайықшы деген немен, ниетпен. Жарайсың. Енді өзіміз істеп әкелмесе өтірік шығар. Анам көмектесті. Анам екеуміз бірге жасап келдік. Мақтауға дайын тұрсам мен. Жарайсың деп. Өтірік мақтау сөзді есім келген жоқ шынымен. Бірақ өзім үйде істей аламын, бірақ та енді көпшілікке, сіздерге алып келгеннен кейін енді дұрыстап алып келгенмін. Гүлбанудың анасына рахмет ендеше. Көп рахмет. Рахмет сіздерге. Көп рахмет. Қазір енді жарнама кезінде таратармыз, ана тәтті бәлішті де қатысушылармен бөлісіп жейміз, иә? Иә. Иә. Бұл тәтті бәлішті негізі кешегіде ауыр оқиға болған. Ауыр оқиға болды ғой кешегі түн. Мен сол үшін ештеңе демеген болатын, бірақ та көп қатысушылардың ауыр сөздері естілген болатын. Кім қателеспейді, қателескенді түсініп сабақ алса ғана болады, бірақ та біреуге айтуға оңай, оны өзің істеу қиын. Сол себепті ауыр ащы сөздерді тәтті сөздермен шайылсын деген ниетпен. Ниетіңе рахмет, айналайын, көп рахмет. Иә, орныңа жайғаса ғой, қошемет деп қояйық. Иә. Енді тәтті әңгімелерге көшейік деген ырымын жасады. Солай болсын деп біз де тілейік және шымылдықты жабайық. Кімге келді үміткер? Біраз адамның үміткері жоқ. Кім дейсің? Зарина. Зарина, кеше дайын едің, бүгін қалай? Зарина, кеше өз айтып еді ғой, үміткер келсін, мен енді кенжешкада шаурам жоқ деп. Бүгін айттым, енді қанша ортаға шықса да сабыр сақтап өз үміткерімді күт дедім. Келсін енді Заринаға. Немесе Даниярға. Жо, тәтеміз Күмісайға келсе екен. Димашқа көп келмей кетті, шашың қайттан қараға бойысың ау деймін. Менің ойымша кеше енді таныстық тоқтады деп жариялаған болатын, Аннаға келсе екен деп ойлаймын. Зарина өзі үнсіз отыр, е? Негізі сол мен де Зарина әкегенін қалаймын да, кеше деген барлығын жауып, темалардың өзін өзі қайтадан қолға алып, жаңағыдай кітаптар оқып, өзімен жұмыс істеп бастап жатыр, бірақ бір нәрсе кедергі болып жатыр да, кенжеде үміткер бар. Сол кедергі өзіне де үміткер келсе, екі жақтан да баланс болып, өз өзіне тезірек келетін еді деп ойлаймын. Дайынсың ба, Зарина? Иә, дайынмын. Керемет. Ендеше үміткер кімді таңдады, экраннан көрейік. Арық. Егер сен өзіне сенімді жігітті іздесең, мені таңдап кел. Қалай қарайсың? Заринаны қатты үміттендіріп қойдық қой деймін, жаным, жылағысы келіп кетті. 100 жыл маған ешкім келмейді дейсің, олай айтпашы, Зарина. Камила ханым, 40 жыл болды, ешкім келмей жатыр. Тағы 40 жыл отырамыз жоқты. Болды енді. Сен олай келмейді десең келмейді, а келеді десең келеді. Білесің ғой сен барлығын, Зарина. Не айтсақ сол болады. Келеді, е? Бұйырса. Келеді деш. Келеді. Өзің шақыршы. Шақыршы өзіңе. Маған үміткер болып келіңіздер. Мен күнде айтып жатырмын сіздерге. Қырғызстан жігіттері, сіздер 3 ай бұрын айттыңыздар. Келе жатыр деп, әлі келе жатырсыздар ғой, әлі. Маған сіздер, мен бір нәрсе айтып кетейін, мен жақсы көрген жігітімді қалай ұрсам да, солай қатты еркелетіп те білемін. Бір жақсы көрген адамыма өте адал боламын. Поэтому
тезірек келіңіздер. Иә, www.balayak.kz сайтына өтініш толтырып, Димаш құтты болсын. Рахмет, рахмет. Соңғы үміткерім болсын деп тілейікші шын мәнінде. Құдай қаласа, иә. Иә, енді мейірінше ашық, дұрыстап танысуға дайындал, ал біз Димашты таңдаған үміткерді ортаға шақырайық. Қош келдіңіз, жайғасыңыз, жайғасыңыз, жайғасыңыз. Ыңғайланып отырыңыз, қалыңыз қалай? Жақсы. Жақсы ма? Қобалжып тұрсыз ә, біраз. Қобалжымаңыз, бәрі жақсы болады. Мейлінші еркін болсаңыз, соғырлым жаңағы жақсы таныстық орын алады. Уайымдамаңыз. Танысайық сізбен, есіміңіз? Зарина. А. Заринаға үміткер келмесе де, Зарина үміткер болып келді. Дұрыс. Зарина, жасыңыз? 19-да. 19-да. Керемет. Қай жердің тумасысыз? Ташкент. Ташкент. А, керемет. Көп болды ма елге оралғаныңызға? Иә, негіз Шымкентте тұрдым, мына жаққа келгеніме енді 1 ай болды. А, осы Алматыда жүргелі 1 ай болды, негізі Шымкентте өстіңіз. Иә. Мм, дұрыс. Алматыда не істеп жүрсіз? Алматыға көшіп келеміз, отбасымызды. Қазір бір қызметіңіз бар ма, оқу бар ма дегенде ғой. Жоқ. Қазір үйдемін. Үйдесіз ба? Иә. Yeah. Мм, дұрыс, дұрыс. А, неге Димаш? Әуелі бой ұзын. Бой ұзын. Қыздар енді бойға қарайды екен ғой. Бой ұзын. Бой ұзын. Сымбатты жігіт пе? Сымбатты, ойы, мінезі жақсы. Оның үстіне қателеспесем, жерлес. Сен де Ташкенттен емес пе? Иә, бірақ Сырдария қаласынан. А, сонда ба? А, дұрыс, дұрыс. Өзбекстанда өмірге келген. Менде бір жағынан не жерлес. Танса ғой өзің Димаш. Е, танса. Зарина, қош келдіңіз. Мен таңдап келгеніңізге өте өте қуаныштымын. Мында шықпағалы көп болып қап, танысуды да ұмытып қалыппыз уже. Жалпы оқу бітірдіңіз ба? Иә. Не мамандық бойынша? Медицина. Үйде. Қандай сәйкестік? Иә, мен алдын бір YouTube сұхбатта айтқам ғой, если сіз дәрігер болсаңыз, сол медицина саласында немесе мұғалім саласында қызмет ететін болсаңыз, шансыңыз жоғары болады деген сияқты. Өйткені өзіме ұнайды сол мамандықта жұмыс істейтін қыздар жалпы. Отбасыңыз жайлы айта кетсеңіз толықтай. Отбасым, отбасымда 6-мыз. Төрте, балашаға төрте, мама папамен қосқанда 6. Екі бала, екі қыз. Үлкенсіз бе? Жоқ, мен үшіншісімін. Медицина саласында нақты қай мамандықты бітірдіңіз? Медсестра. Сіз медсестра, мен медбрат. Клиника ашып алатын шығармыз. Негізі теңгерім бар екеулерінің арасында, иә? Біреуі бойшаң жаңағы. Енді бір жұпта біреудің шашы боялған болу керек. Байқауымша енді Димаш бұл рөлді өзіне алып атқан сияқты. Жарайды, шымылдық ашылғаннан кейін ұната ма бір-бірін? Жоқ па? Куәгер болайық жарнамадан кейін. Димашқа жаңа үміткер келді. Есімі Зарина, екеу жерлес екен, екеу де медицина қызметкерлері. Керемет сәйкестік, е, Димаш? Иә, екеу де медицинада жаңағы таңдаған. Екеу бір жерде туылған. Қызық енді, бір елде туылған деп ойлаймын. Кішкене сол жағынан ұқсастықтарымыз бар екен. Қызығушылықтарыңыз жайлы айта кетсеңіз. Өзіңіздің. Маған айтады ма? Иә, сізге сұрап отыр. Иә? Қызығушылықтарыңыз қандай дейді? А, қызығушылығым салон. Тау? Салон мен дизайнер. Дизайнер және? Салон. Салон. Иә. Yeah. Салонда не істейсіз? Әлі істеген жоқпын, былай негізі шеттен істеймін, былай салонда істемеймін. А, жоспарыңызда бар ма? Иә. Yeah. Шаш? Болашақта. Шаш, мейкап, кірпік, шаш? Шаш. Мен қара. Шаш. Димаш, шаш. Шашты бояуды дұрыстап үйреніп алыңыз. Иә, yeah, колорист. Иә, yeah, оған қалай қарайсыз өзіңіз? Жігіт бала шаш бояғанға.
Болот, жаксы. Шахмырза, Шахмырза. Акшаны көбүрөк табат да жигиттер шаш боюса, дурус кой энди колдойду кой. Шахмырза, мен сурак койсом болот ма? Өткөндө бир Димаштын нааразылыгы бар эт да, неге маган осы ажырашкан кыздар келе берет деген сыяктышы. Сонун сурагым кеп тур, бурунда турмушта болгансыз ба, алде турмуш курмагансыз ба? Я болгом. Турмушта болдуңуз. Кашан ажырастыңыздар? 2 жыл бурун. 2 жыл бурун. 17 жашыңызда? Bir bilmeyim Камила байқамайсын ба жанағы жоба алға жылжыған сайын жанағы үйлену жастары жанағы төмендеп жатыр төмен қаншада тұрмысқа шықтыңыз сонда 16 жастың аяғында почти 17 жасқа жақынғанда қанша уақыт бірге тұрдыңыздар 5 ай 5 ай 17-де тұрмысқа шықтыңыз 17-де ажырастыңыз содан бері 2 жыл өтті алып қашу шығарыңыз Танып педиңіз? Алыстан, былай бір рет көрген болды. Бір рет көрген, нақты бір бүге-шігесіне дейін білетін жігіт емес еді. Жоқ. Бұрындары ұнату сезімі ара қатынас болмаған еді. Болмаған. Шымкентте ме? Иә. Неге қалдыңыз? Неге қалдыңыз? Алып қашуда енді рәсімдері болады ғой. Қыз Kalmayı, kuğunçlar gelip alıp kettin diye bir funksiyası var. Kaytıp keluge bulmaydı, tip. Üzegilerde soğayı ne oldu? Bırak endi özünüz oylanışı, korkan joksız bu. Mürden tanımaydın bir jigit, tanımaydın jerge apardı. Endi sen ömür boyu oşaqta ötküzüğün gereksin. Öz erkiniz boğan jok pa? Jok, men kalmayım degen. Közme jaksı köründü. Jaksı oldu. Ya. Nege onda 5 ağayığa şıdadı? İzmena, ol jaqtan. Yağni üylenip alıp birden közge şöp saldın ba ne? Burınqı qızı men ba? İ. E bäse. Sol burınqı qızına eregesip alıp qaçqan çıqara sizdi. Sonday bolt negiz. Jobası sonday boladı. İ. Negizi bar qoy men bunun bärin nege aldın ala bilip oturmun degen sıyaqtı suraqtarıñız boluu mümkin, biraq endi Bilmeyim, joba ötken sayın bari bir formulağa üylesetin sıyaqtı, ya? Şın mäninde. Men sizdiñ tağdırıñızdı aldın ala bilip sırağan joqpın qoy, ya? Bıraq tağdırlas bolğan jandar qanşama barlıqtarıñın janağa alıp qaçtı, köp tırmay ajırasıp kettik, ütkeni bırıñğı qızına eregesip alıp qaçıptı, son kene onımen qayttan mahabatı oyandı oğan, ol qız janağa jigitin tastadı, jasırın kezdesip jürdi, sonday dünyeler boldı, ya? Siz qalay bilip koydunız? Bilgende özü tünde ketip azanda kelip süytip jürdi. Süytip telefonuna zvandap jürdi. Süytip özü aytdı, osunday osunday dep. Üyge qayta berdi dedi. Ya, süytip ağası onu ıstap aldı tünde terezeden qaçıp ketken kezde. Süytip ıstap alğandan keyin bitip endi urup sonday närse bolğandan keyin Almatıga qaçıp ketti sol qızmen. Bir ay jürdi Almatıda. Qızmen, yağni jigittin otpası jigit üşin belgili bir yattı bolğan faktori bar. Yağni Олар қалаған жоқ бұлай болу. Жігітті кәдімгідей қысым астына алды. Күйеуіңізді. Қатты емес, тек ағасы ғана. Ағасы ғана. Иә. Тіпті қашып кетіп, сол бұрынғы қызымен қашып кетуге мәжбүр болды. Иә. Енді содан кейін күйеуім бұрынғы қызымен қашып кетті, мен үйде не істеп жүрмін деп сіз де айтқан шығарсыз. Иә. Ата-анаңыз қалай қабылдады? Жаман қабылдады әрине. Бірақ қалай жаман қабылдайды? Сіз өз еркіңізбен кеткен жоқсыз ғой. Түсінді, былай. Басында. Димаш. Осы тұрғыда айта кетсем бола ма? Иә, сол кешегі алын Бағдарбетке келген үміткердің сол тағдыры ғой, былайша айтқанда. Білмеймін, негізі қазір алдындары бір мәселе емес деп бір айтушы едім. Қазір кішкене ойланатындай жағдай екен. Бірақ енді сараптайықшы сен жаңағы логикаға сүйенетін жандардың бірісің ғой, сирек жандардың бірісің. Қыздың жасаған қателігі бар ма? Бұл жағдайларда. Бар. Қандай? Сол жерде көніп қалғаны? Бақытты болып кетеп деп ойладым, қатты наразылығым болған жоқ. Енді келбетті жігіт болған шығар, бойы ұзын жаңағы. Енді бір болса болатын шығар деген сияқты бір жігіт болды. Ал егер өзі енді қалып кішкене Егер ондай жағдай болатын болса, сонда да бірақ кішкене қыз жақтан да негізі
қателіктер бар. Қандай? Өткені мысалы қараш, қыз шын мәнінде бақытты болып кетем деп тұрмысқа шықты. Енді қалды жарайды. Содан кейін мысалы қыз үй шаруашылығына жоқ болса, ата-анасымен керісіп қалса, ұрсып жүрсе, түсінікті. Бағдаулеттің жағдайы сияқты болса. Мен бостандықты қалаймын деп 5 айдан кейін кетіп қалса түсінікті. Бірақ сіз кәдімгідей отбасын берік сақтауға тырыстыңыз ғой, күйеуіңіз өзі қашып кетті ғой. Себебі 16 жас тұрмысқа шығу өте ерте деп есептеймін өз басым. Алып қашып кеткен күннің өзінде де негізі, білмеймін, заң бойынша негізі рұқсатта 16 жаста тұрмысқа шығу. Негізі заң бойынша ата-аналардың рұқсатымен ғана рұқсат. Сіздер тек қана неке қидыңыз, заңда тіркелген жоқсыз. Қайдан білемін мен бұны, қайдан білемін? Сол жағынан да кішкене асығыстық болып кеткен үшін 16 жас мен үшін ерте деп кез келген қыз баласы ойлау керек, әлі тұрмыс. Енді өз еркі емес қой, өз еркі емес қой. Тойды да жасамаймыз, кәмелеттік жасқа толып ал, содан кейін жасаймыз деді ма? Бәсе. Былай енді нақты қыз кінәлі деп айта алмаймын енді, бірақ кішкене осын. А бала бар ма? Балаңыз бар ма? Иә. Yeah. Ұл қыз? Қыз. Жасы? 1,5. 1,5 жаста. Сіз қанша уақыт тұрмыста болдыңыз сонда? 5 ай. 5 ай. Сонда аяғыңыз ауыр болып кетуге мәжбүр болдыңыз. Иә. Екі қабат кезімде тасып кетті. Қазір жолдасыңыздың бұрынғы тағдыры не болып жатыр, хабардарсыз ба? Сол қызбен бірге ме жалпы? Негізі бірге. Сіз жалпы жүзін көрген жоқсыз, я ол қыздың мысалға? Көргем. Тілдескенсіздер ме? Жоқ. Жоқ, қалай енді біреуді сынаудан аулақпын, бірақ енді осылай қызды алып қашып, тағдырын сындырып, одан кейін жүкті кезінде қызбен кетіп қалған. Айуандық, я, расымен де. Бұл бір адамның әрекеті емес қой, ол жігіт 10 жерден бұрынғы күйеуіңіз маған ренжісе ренжей берсін. Айуанның ісі бұл, надандық қой бара жатқан. Мынаның тағдыры бар ау, бұл адам ау деген сияқты бір 5 грамм ойлау қабілеті жоқ адамның жасаған дүниесі ғой. Тек қана өзінің нәпсісі мен өзінің қалағанын ғана ойлайтын. Эгоист қой бір сөзбен айтқанда, эгоизм ғой мына жерде. Эгоизм. Білмеймін, мен бұл жағдайларды қанша жерден құрмет көрермін, сынасаңыз да мен бұны қабылдай алмаймын, өйткені бұл, білмеймін, адам деген адамға ала жіпті аттама деп тұсау кесеміз біз, иә? Ала жіпті аттау деген осы болмайса не онда басқа? Жоқ, бірақ таяқтың екі ұшы бар деп айтады ғой. Екінші ұшын. Бұл жерде қандай екінші ұшы? Мүмкін қыз жақтан да бір қателіктер болған шығар, айтқысы келмей отқан шығар. Ой-бой, қандай қателік болуы мүмкін? Аяғының ішінде қиын бір қателіктерді көрсетті. Гүлбар, бар жақ қате жоқ қыздың. Қыздың әке-шешесінің қатесі бар, өте қатесі. Сондай жерде деген, артынан барып, оны деген сөзбен келтіріп алып кету керек еді қызды. Осына тақырыпта көтеріп отыр көбінесе, қыздар келіп отыр, 18 жасқа толмай, келіп үйленіп кеткен. Мен өте наразымын да, осындай наразымыз ғой. Бірақ кім кемейді? Түсінемін. Мына жерде шымылдық жабық тұр және Димаштың ашығын айтайықшы. Негізі ажырасқан қызды қабылдайын ба, қабылдамайын ба деген белгілі бір сұрақтар бар. Бәлкім жүзін көрген кезде белгілі бір шешім қабылдауға кәдімгі көмектесетін шығар. Бәлкім дәл сенің қалағаныңдай бір сымбатты, келбетті қыз шығар. Мүмкін, иә, шымылдық ашып көрейік. Ашып көреміз ба? Әрине. Онда шымылдықты ашайық, бастайық. Димаш көрді үміткерін, Заринамен танысты. Әсері қандай екен, жарнамадан кейін алыстамаңыз. Ал енді қарындасым деп ойласа, шіркін деп айтып отырмын ғой, енді негізі бәрі сөйтіп ойласа, онда жаңағы сіздің бұрын күйеуіңіз бұндай әрекеттер жасамайтын еді деп ойлаймын. Қиянат қой бұл бір жағынан. Зарина енді өзі айтуға қысылып отқан шығарсыз, бірақ оны неге қысыласыз айту? Ол қиянат қой мысалы. Қиянат жасады ғой, сізді аманат етінде алып, бұрынғы қызыммен кәдімгі қашып кетіп, қиянат қой жасап отырған. Сізде қазір мынандай мүмкіндік бар да мысалға.
kızdarga, özünüz siyakta kesinde. 16 jasta kazır jürgen kızdarga, ündeu jolduğum. Kızdar, osunday, bul katelik boldı. Katelikte bir septiseniz arin, bir septimeseniz ündeme koysanız bolad. Osunday bolad ekende. Jigitter, bitpengder şu ötünüş deyiniz. Ештеңе айтқыңыз келмей ме? Мен айтсам болады ма? Я Заринаға мен де айтсам. А, мына жерде деген, әке-шешелерге бір сөз айтайын. Осындай 18 жасқа толмаған қыздарға қашандар жібермеңдер, ұят болмайды ол деген қайтарсаңдар. Сен ответственностьтер сендердің басында. Осылай бере саласыңдар да, ответственность құтылып, как будто мына сізге қызыңыз керек жоқ секілді жібере саласыңдар. Ол деген өте дұрыс нәрсе емес. Өзіңіз балаңыздың тағдырын құртып отырсыздар. Я мен де қосылып айта кетейінші, Зарина қош келдіңіз, ұялмаңыз, қобалжымаңыз. Негізі Димашқа кішкене Димаштың кінә іздеп отырғанына таң қалдым да, негізі басқа сен түсінуің керексің. Шымкентте тұрғансың, не үшін қалғанын сен түсінуің керексің. Ташкентте тұрған деген сияқты ғой. И мен де айтатын едім да, мына алып қашудағы, алып қашудағы неде қыздың ешқандай кінәсі жоқ, потому что ол алып қашуды бала қабылдады, оның баланың семьясы қабылдады, рұқсатын берді. Значит, қыз қандай болса да, оның көп жауапкершілік сол семьяға, тағы да балаға байланысты, сол семьяның болып кетуі, өйткені олар шешім шығарып қабылдады. Если олай не жауап бере алмайсыздар ма? Алып қашуға рұқсат бермеңіздер және де алып қашпаңдар. Тағы да қыздарға айтатын едім, уже қазіргі жағдайда, қазіргі заманда қайтып келу негізі ұят, ойбай деп ешкім қараламайтын сияқты. Уже қарашы көмісай, сен өзің айтасың да, бірақ енді қоғамның шындығына келейікші мысалы. Данияр, қазір 100% Димаш ойлап тұрған шығар, иә? Ажырасқаны мен үшін бір мәселе, отбасым үшін мәселе деп. Ешбір ажырасқан жігіт екінші рет мысалы қыздың қолын сұраған кезде отбасына барып, әй мына жігіт бұрындар ажырасыпты ғой деп бір кемшілік ретінде көрмейді ғой ешкім. Ал қыз келсе көреді. Сен мысалы не дер едің осы жағдайда, Данияр? Не дер едім болғанда, Шақ мырза, мен қазір өзім жаман ашуланып отырмын. Осы біздің жігіттер не қып соншалықты майланып кеткен деймін де. Әпей қыз неге қыздарда қолданады? Мен өзімде досым болған, сол үшін араласпай кеткем осындай жағдай үшін. Жап-жас қызды алып келді, үйленді. 5-6 айдан кейін қызды жібере салды екі қабат қылып. Өзі басқа бір қызбен, бір баласы бармен қосылып кетті де. Мен сол үшін онымен араласпай қалғанмын. Мен ойлаймын, жігіттердің қазір қатты надан төмен болып бара жатқанына жыным келеді бір шетінен. Аманат қып алып келді ма, аманатын до конца жеткізу керек еді. Димашқа қандай кеңес беретін едің мысалы? Қарастырып жоғары жерге ажырасты ғой, қойшы бауырым, қайтесің дейсің? Жоқ, мен өзімде басында айтқан, мен ажырасқан баласы барына қарамаймын деп. Ол әркімнің тағдыры басына жазған. Олар кінәлай алмайсың, бұл өмір болғаннан кейін жақсы жағынан түсіну керек. Димаш ажырасты, баласы бар деп қарама. Ең бастысы бақытты отбасы, сені түсінетін, бір-біріңді түсінетін отбасы болса болды бұл жерде. Осы жерде алып қашқан жайында айтатын болсам, екі әпкемді алып қашқан. Сол кезде қуғыншы болып шопыр бала ретінде мен барғанмын. Сол кезде біз туысқандарымызбен қызға айттық. Қазір сені алып кетсек, іштеңе жоқ. Шешіміңді айт. Кететін болсаң, алып кетеміз. Ода тұрған іштеңе жоқ, қонған жоқсың. Қаласың ба, қал. Дедік, сөйтсек, ол кісілер енді бұрыннан араласып келатқан жігітпен келісіп қашқан екен да ол тұрғыда. Просто алып қашқан кезде әке шешесі түсіндіру керек еді да, оның ұяттығы жоқ екен. И көнбесе алып кететін. Сол жағынан түсіндіру керек еді. Сонда сенің ойыңша алып қашу дұрыс, иә? Жоқ, алып қашу дұрыс, егер келісіммен болса. Келісіммен болса, иә, ол жаңағы ұзату жасамаудың амалын табады ғой енді. Мен сені давай тип алып қашқандай болайын. Сонымен бір той жасай саламыз деген сияқты. Я Шақ мырза, мен ойлаймын, анау жаңағы несіз, келісімсіз алып қашатын ұлдар әлсіз ұлдар деп есептеймін мен. Өз басым. Себебі қызды өзіне қарата алмаған кейін, қол жетпегеннен кейін ана алып қашады да. Иә. А бұл жерде бар ғой мысалға, тіпті қолын жеткізе алмағаннан кейін емес, бұрынғы қызына ерегесіп қызғандыру үшін енді мүлдем миға қонбайтын әңгіме бар ғой. Сондай да ер азаматтар болады екен. Иә, енді мұнда Димаш айтып жатыр ғой, баласына қарама, ажырасқандығына қарама деп. Иә, Димаш қарамауына қарамайтын шығар, бірақ Димаштың анасы алдыңғы таныстықта айтқан еді ғой өзінің пікірін, туысқандары қарсы шығып кішкене қыздың тағдырына. Осы тұрғыда сұрақ қойғым келеді Зарина сізге. Тең-теңмен дегенді қалай түсінесіз? Және де сұрақ қойғым келеді,
Тағы да айтқым келеді сізге, алдыңғы арақатынастарыңызда болды ма өзіңізбен тағдырлас жанмен сөйлесу, арақатынас құру? Неліктен көрмедіңіз өзіңізбен тағдырлас адамды іздеп тағы да? Жоқ, болған жоқ. Ондай болған жоқ. Бірақ ертең олайсыз ба, енді Димаш үйленбеген ғой, сіздің енді дегенмен де басқа біреудің баласына әке бола алады деп ойлайсыз ба, бөтен біреу? Сіздің тағдырыңызды түсінетін адам, олайым сізге тағдырлас адам керек сияқты. Ешқандай сынау емес бұл. Зарина, әуелі бала қайда? Сіздің қасыңызда ма? Иә, қасымда, мамам қолында. Анаңыздың қолында? Қалады. Сіз тұрмысқа шыққан кезде, гипотеза ретінде қабылдайық, сіз тұрмысқа шықсаңыз, күйеуіңіз бала анаңның қолында қала берсін десе, келісесіз бе? Иә, қалады. Қана өткізіп жатырмыз. Менің атымда енді мамамның атына өтейін деп жатыр. Мамам қолында қалады болашақ. Жарайды, қазіргі таңда бұрынғы күйеуіңіз, экс-күйеуіңіз сол балаға алимент төлеп тұрады ма? Жоқ. Жоқ, сонда сіз төлеу керек. Неге төлеу? Олар официально закон ретінде қоймады ғой, қандай заңды некесі жоқ өйткені дейсің ғой. Жоқ, заңды неке болмаса да алуға болады, иә. Негізі алуға болады, әке тану алады да алимент беруге болады. Неге төлемейді алимент? Ол кезде заңды неке болмағаннан кейін, уже біраз уақыт өткеннен кейін қайта тапсырып көргенбіз, барып болмайды деді. Уже арада уақыт өткен, бір жыл. Бірақ кім айтты сізге ондай дүниені? Кім айтып жүр оны? Кім айтты болмайды деп? Мамам біраз нелермен, заңгерлермен сөйлескен. Ол заңгерлерді жаңағы сіздің болашақ қайын жұртыңыз сатып алған заңгерлер емес пе? Білмеймін. Өйткені білмеймін енді, заң бойынша егер баланың биологиялық әке екені расталса, онда алимент төлеу керек. Любой жасында балаға. Бала 16-да болса да 2 жыл төлейді, 18-ге дейін. Ниетіңіз бар ма алимент төлеткізу? Жоқ. Неге? Неге? Бұл жерде міне мәселенің кілті осында. Неге төлет яғни алимент төлесін деп қаламайсыз? Қорқасыз. Бір жағынан қорқам, бір жағынан болашақта араласқандарын қаламаймын. Жоқ, қолымен істегенді мойнымен көтесің. Неден қорқасыз? Қызым тартып ала ма деп. Не үшін? Бір рет сұраған ағасына. Ағасының бірақ қызы бар. Баланы маған бер деді. Сізге бермеймін деді. Енді қалай тартып алады? Заң жүзінде сіз ғой анасы. Білмеймін, сондай қорқыныш болды. Қайтадан ойламайсыздар ма, қатысушылар, Зарина, бұл дүниелердің барлығы болып жатқан және осы салдарларға жеткізіп жатқан себебі жаңағы білімнің таяздығы деп ойлаймын. Біз осы білімге ұмтылмағанымыздың бір үлкен көрсеткіші деп қабылдамайсыз ба бұны? Өйткені мысалы зайырлы қоғамда, кәдімгі заңға бағынған, заңды білетін қоғамда, сіз білуіңіз керек еді, мысалы егер әкесі балаға алимент төлесе, міндетті түрде баланы көру шарт емес. Ол баланы асырау шарт. Және алимент деген, сіз мысалы баланың қазір құрал жабдықтарына, жейтін тамағына, өз қалтаңыздан төлеп жүрсіз ғой ақшаңызды. Сіз, сіздің анаңыз, сіздің отбасыңыз төлеп жүр ғой. Және 50%-ын сіздің күйеуіңіз де төлеу керек қой, өйткені бала ортақ қой. Бала өмірге келу үшін екі адамның әрекеті қажет қой, жауапкершілік те екіге бөліну керек қой. Және заң бойынша белгілі бір жалақысының бөлшегін баласына бөлуге тиісті қой, көрсе де көрмесе де. Қыз нешеде қазір? Бір жарым. Бір жарымда. Қазір енді бір көп қаражат талап етіп жатқан жоқ шығар ол қыз баласын асырауға. А ертең өскеннен кейін ол өсе береді, өсе береді. Сіздің тағдырыңызға қиянат жасаған адамды не үшін аяп жүрсіз, не үшін одан қорқасыз, түсінбеймін мен, Зарина. Тек менде болған жоқ, мамам мен папам да қарсы болды. Неге қорқады? Ол ешкім сіздің балаңызды тартып алып өзінің ағасына беріп қоя алмайды. Фантастика ол. Мүмкін емес дүние. Бірақ бір жағынан бұл көріністе осы бір қазақи мінезге сай дүние сияқты. Кеңдік қой. Қойшы соларды. Бәр қой. Мүлдем білгіміз де келмейді, көргіміз де келеді, араласқымыз да келмейді, арпалысқымыз да келмейді. Мүлдем өмірімізде жоқ сияқты. Өшіріп тастайық деген сияқты. Осындай кеңдік жаңағыдай
кеңдіктің дым қажеті жоқ қой. Мен болсам сол ер азаматтың артынан қалмай түсіп алып бар ғой тура. Соңғы тыйынына дейін алатындай дәреже жасайтын едім бар ғой. Камила ханым, бұл жерде тек қорқынышы қол көтерген жағдайлар болды ма сізге? Қорқамын деп отыр әрі. Бұл енді логикалық сараптама ғой. Өйткені мысалы басқа қызды жақсы көрсе, жақсы көрмейтін адамның қасында болса, ашуланатты көбінесе ұрылу да мүмкін. Ұрды ма? Жоқ. Ұрған жоқ, иә? Жоқ, ұрмаған. Енді оны жасамады. Отбасылары бір ауқатты, сондай отбасы ма? Кәдімгідей сөзі жүретін ауыл ішінде сондай ма? Иә. Солардан қорқасыздар ма? Жоқ. Таныстары көп, тамырлары көп деген сияқты дүниелер. Зарина, сіз мысалға бір заң төңірегінде жұмыс істейтін адамдар ма? Жоқ. Ондай емес па? Онда не үшін қорқасыздар? Мен мама папамда келіскен жоқ неге беруге, алиментке. Өмірсіздікі ғой, Камила ханым. Өмірсіздікі, баласыздікі. Мен ол кезде кішкентай болған соң мама папамды тыңдадым. Иә, талқылайтын мәселелер өте көп. Димаш, енді сені таңдап келді. Зарина, Медина шайын ішіп, сырласу кафесінде кәдімгі асықпай бүкіл өмір баянын тыңдауға, жақынырақ танысуға мүмкіндік бар. Егер қолдансаң, танысасың ба? Иә, танысып көрейік. Шығарып салайық.